Алла тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Инналлаха ма'ас-сабирин». Расында Алла тағала сабыр иелерімен бірге деді. Қараңыз. Ал екінші аятта айтады: расында сабыр иелеріне сауаптары есепсіз беріледі дейді. Есепсіз берілу деген нәрсе ол жойылмайтын сауап. Ертең қиямет күні біреу саған зұлымдығың өтіп кеткен біреу келіп сенің сауабыңнан алса дағы Алланың бергенін кім тауса алады? Қараңыз. Неге сабыр иесіне Алла тағала сауапты есепсіз берем деп жатыр? Өйткені ол Құдай тағала сабыр иесімен біргемін деп өзіне тиесілі қылды. Қараңыз. Дәл сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға да салауатты Алла тағала өзі орындады, періштелерге орындатты, қиямет күніне дейін сізбенен бізге орында деп жатыр. Оның да сауабы есепсіз беріледі. Салауат айтқан адам бақытты болады. Салауат айтқан адам таршылық көрмейді. Салауат айтқан адам қиямет күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның шапағатына әуелге ие болғандардың қатарынан болады. Неге осыншама сауаптар беріліп жатыр? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға салауатты Құдай тағала бірінші өзі орындаған, екінші періштелерге орындатты, үшінші қиямет күніне дейін сізбенен бізге бұйырып жатыр. Қараңыз. Айтпағым не нәрсе? Алла әмір береді екен: намаз оқы, зекет бер, қажылық қыл, садақа бер, екі туыстың арасын жарастыр, екі бауырдың арасын жарастыр, туыстық қарым-қатынас үзбе, ата-анаңа жақсылық қыл деп әмір береді екен Құдай тағала Құран-ы Кәрімнің бірнеше жерінде. Бірақ сол әмірлердің біреуін-ақ өзі орындаған екен, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға салауатты Құдай тағала бірінші өзі орындаған. Қараңыз. Сондықтан да құрметті бауырым, күнделікті айтып жүрген салауатың жай нәрсе емес, ол Құдай тағалаға, Аллаға тиесілі. Сондықтан айтып жүрген салауатыңыздың салмағын біліп қойыңыз. Бұны не үшін айтып жатырмын? Салауат та Алла тағалаға тиесілі болып еді, оның да сауабы көкке ұшып кетті, артып кетті. Ораза да Алла тағалаға тиесілі болып еді, оның да сауабын есепсіз берем деді. Қараңыз. Сабыр да Құдай тағалаға тиесілі. Құдай тағала мен онымен біргемін деп еді, оның да сауабын Құдай тағала есепсіз берем деп Құран-ы Кәрімде сүйіншілеп жатыр. Ал енді Құран сол Алланың сөзі. Демек, Құран үйрене алмай жүрген, Құранға көңіл күйі болмай жүрген адам ойланып көрсін. Оны оқып, Құранға түскен адам ғана біле алады бұл нығметті. Қараңыз. Сондықтан Аллаға тиесілі болған нәрсеге жармасқан пенде ешқашан қор болмайды. Осы нәрсені түсіндіргім келіп тұр жалпы Құран жөнінде.